Ақтаулық оқушы Диана Қуанбай жылыжай соғаратын робот құрастырды. Дарында қыз химия және биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 10-шы сыныпында оқиды. Роботты техника саласындағы жаңа жобаны өткен жылы қолға алған. Қазір макет түріндегі роботты мектеп жылыжайында сынақтан өткізіп жүр. Ақылды құлтемір өздігімен топырақтың ылғалын өлшейді. Содан соң қажетті мөлшерде ғана су шашып өсімдіктердің сол қалмауына септеседі. Оқушығыз енді жобасын жетілдіріп GPS құрылғысын орнатуды көздейді. 16 жастағы өнертапқыш наурызда өтетін республикалық IT сайысқа қатысуды жоспарлап отыр. Карантин уақытында ата-әжемнің үйінде тұрған болатынмын. Сол кезде атамның күнделікті егін суаратынын көріп, кейбір жерлердің әлі де құрғақ, ал кейбір жерлердің әлі де ылғал болатынын көрдім. Ал кейбір өсімдіктердің ылғалдылықтың көп болғанына өліп қалғанын да көрдім. Сондықтан осы ылғалдылықтың өсімдіктің өсуіне қандай әсері бар екенін зерттей келе, осы неге өздігінен адамның әрекетінсіз жасайтын машина ойлап таппасқа деген ой келді. Маңғыстау өлкесін құрғақшылықпен күресуде және көңілдендіруде өзінің үлесін қосады деп сенемін.